Былтырғы көрсеткішпен салыстырғанда өңірімізде ересектер мен жасөспірімдер арасында жасалатын суицид 30%-ға төмендеді. Өткен жылы 37 солтүстік қазақстандық жасөспірім өзіне өзі қол жұмсамақ болған. Бірақ оған білікті психологтар араласып, олар қателік жасаған мойындап сабасына түсті. Психологтардың айтуынша, жыл өткен сайын өзін-өзі қол жұмсаушылар жасарып келеді. Мысалы, осыдан 4 жыл бұрын 14-15 жастағы балалар суицидке әуес болса, қазір олардың қатарын 7-8 жастағы балғындар толықтырып отыр. Бұған отбасындағы кикілжің, ересектердің баланы түсінбеуі, күйзеліс, интернетке тәуелділік сынды факторлар әсер етуде. Бір қызығы, суицид жасауға әрекет еткендердің 80%-ында психикалық ауытқуы жоқ екен. На сегодняшний момент мы ищем новые формы работы. Бала болмашы ғана эмоциялық күйзеліске беріліп, ойланбастан шалыс қадамдар жасауға бейім тұрады. Сондықтан оның қас-қабағын үнемі бақылап жүрген абзал. Әсіресе бұл кеңеске ата-аналар мен педагогтар құлақ асқан абзал. Облыстық психоневрологиялық диспансер жандағы мына суицидология бөлімі 2 жыл бұрын ашылған. Осы уақытта дәрігерлер бірқатар нәтижелерге қол жеткізіп отыр. Айталық, былтыр өңірімізде ересектер мен жасөспірімдер арасында жасалатын суицид 30%-ға төмендеді. 2014 жылы бұл орталықта жұмыс істейтін 4 білікті маман өзіне өзі қол жұмсамақ болған 37 жасөспірімді сабасына түсірген. Под данным нашего методического отдела. Жыл басынан бері аудандар мен Петропавл қаласында мектеп оқушыларының ата-аналарына суицид жайлы 35 жиналыс өткіздік. Өткен жылы Шалақын, Аққайың, Тимирязев барлығы 7 ауданға барып келдік. Онда мектеп әкімшілігі психологтармен кездесіп, осы тақырыпқа қатысты кеңестер бердік. Қазір психолог дәрігерлер облыс орталығы мен аудандардағы білім ошақтарын аралап, жиірек мектеп әкімшілігімен кездесулер өткізуде. Оқушылар мен студенттермен түрлі тренингтер ұйымдастырады. Осындай шаралардың арқасында жыл басынан бері күйзеліске ұшыраған 20 солтүстік қазақстандық мамандардың көмегіне жүгініпті. Работает телефон доверия. Біздің орталық таңғы 9-дан кешкі 17:00-ге дейін тұрғындарды аптасына 5 күн қабылдайды. Сондай-ақ мұнда 49-32-41 сенім телефоны жұмыс істейді. Оған қоса өмірден бас кешкендер 150 республикалық қауырт желісіне қоңырау шала алады. Ол тәулік бойы қызмет көрсетеді. Осындай психологиялық кеңес беру кабинеттері барлық емдеу мекемелерінде бар. Бұл бөлімде пациенттерге тегін кеңес беріледі. Әрі олардың жеке басына қатысты мәліметтер құпия түрде сақталады. Берік Қасен, Владимир Боровков, муниципалдық телеарна.